Ақмола облысы Оқжетпес кентінің тұрғындары үскірік аязда үсіп қалмас үшін үйінде от жағуға мәжбүр. Себебі 5000-нан астам адам тұратын көп қабатты үйлер мен Бурабай демалыс орнына және қосымша екі елді мекенге жылу береді деген су жаңа қазанды кәдеге жарамай тұр. Жылу беру орталығы жаздың аяғында іске қосылады деп жоспарланған. Алайда қазынадан 2,3 миллиард теңге жұмсалған алып құрылыс уақытылы бітпей қалды. Енді қарапайым халық соның азабын тартып отыр. Демалыс аймағындағы тұрғындарды жылумен қамтамасыз ету мақсаты жергілікті билік ескі қазандықты жөндепті. Дегенмен оның қуаты толық жетер емес. Салдарынан жұрт жоғары қабатқа отын тасып, көмір жағып жан сақтап отыр. Оқжетпес елді мекенінің аумағында 7 көп қабатты және 6 екі қабатты тұрғын үй бар. Соны 1997 жылдан бері көрген күніміз осы. Жоғарыдағы 5 қабатқа дейін көмір тасып, күл шығарамыз. Әрине, 10 жыл жылу сотыру мүмкін емес. Біз оған да шыдап келдік. Арамызда зейнеткерлер мен егде тартып қалған адамдар көп. Сондықтан олардың жоғары қабатқа отын мен көмір тасуы қиынның қиыны.